жоқ, факт емес, ал просто элементарный нәрсе, баяғы күнде сен сөз оқып болды. Интонацияларын оңдотсаңшы, артып тұр. Воу, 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 Чыңғыс. Қаяққа шашып бартасың? Кел танышалы. Воу, Чыңғыс. Қаяққа шашып? Тоқтозоң, Чыңғыс. Келбейсің танышалы. Оу. Бүгін 3-ші жолы болды. Шыншалық жақымсыз. Мейлі, көңіл бұрбайлы қойын. Мен өзімді аптан құрдылған жана алсыз сездім. Маға бұл ыңғайсыз жана қауіпті болды. Көпшілігіміз мындай жағдайға шалдыққанбыз. Бұл сезімдерді біз білеміз. Бұл ыдықтан жабыр тартқандардың башынан өткен сезімдер. Ыдық көрсету деген бұл емне? Ыдық көрсету бұл адамдың еркіне қаршы жасалған, аның аң сезіміне жана денесіне ыңғайсыздық жаратқан қордо жана тажату. Көпшілік учурда біз мындай жағдайларға күбө болғанымыз менен көп көңіл бурбай коебуз. Ыдык көрсөтүү жол берилгис көрүнүш. Ошондуктан коомчулук буга каршы туруш керек. Биз бул көйгөйдү коркпостон ачык айкын айтышыбыз керек. Эгер ыдык көрсөтүү жазаланбаса, бара-бара зордук зомбулук алып келерин эстен чыгарбаңыз.